Елордада санаулы күндер бұрын жатақханалардың бірінен өрт шығып, 350-ден астам адам эвакуацияланған еді. Қара түтіннен шыға алмай қалғандар терезеден секіруге мәжбүр болды. Абырой болғанда жақын маңдағы ұлттық ұланның сарбаздары отқа оранған жатақхана тұрғындарын аман алып шығуға жәрдемдесті. Бейбіт күннің батырлары жайлы Мерей Қалиасқар әңгімелейді. Бұл ғимарат 1974 жылы салынған, 5 жылдан бері жөндеу жұмысын көрмеген, тоз-тозы шыққан, құлауға шақ тұр. Бес қабатты жатақхананың екінші қабатында 20 шаршы метр ауданда пәтерде жиһаз жанған. Өрт кезінде 32 адам құтқарылды, оның 28-і балалар. Алдын ала болжам бойынша өрт тұрмыстық заттардың қысқа тұйықталуынан шыққан. Өткен жылы бұл жатақханада өрт қауіпсіздігі ережелерінің сақталуы тексерілді. Нәтижесінде 10-нан астам бұзушылық анықталды. Назарын бұрмай, әрекет қылмай келген пәтер иелері кооперативі басшысына ескерту жасалды. 350 адам жатақханадан өз бетімен сыртқа шықса, қалып қойғандарға ұлт үшін жанын пида етуге әзір Ұлан жасағы жәрдемдесті. Өрт болған күні осы жерге келген кезде кішкентай балалар мен әйелдер, әйел осы терезеден секірейін деп дайын тұрды. Бірақ біз оларды одеялмен қарсы алдық. Шыңғыс әскери әулетте дүниеге келді. 14 жыл өмірін әскери қызметке арнаған ол сол мезетте байбалам салмай, шетте қалмай, жалындаған отқа қаймықпай қарсы тұрды. Себебі ботадай боздаған балалар жауынгердің назарын бұрды. Кішкентай балаларды көрген кезде ондай ойда болған жоқ. Шынды айтсақ, ойлануға уақытта болмады. Анда тез-тез болды бәрі. Сол ең басты сол адамды құтқару деп басты мақсат сол болды бізде. Ол істеген ерлік деп санамаймын. Қылғанын ерлік деп санамайтын, әскери қызметіне бейжай қарамайтын ұландықтарға бұл ретте ерлігі үшін медалі табысталды. Мұны осы екі балам осы өрт кезінде болған сарбаздарға рахметімді айтамын. Адымдағанда нәлінің ізі қалатын керзі етік киген әскери сарбаздар елдің еңсесін тігуіне өлшеусіз үлес қосып жүрген анық. Осылайша төл мереке қарсаңында бейбіт күннің батырлары ұлықталды. Мерей Қалиасқар, Аян Сәрсенбаев, хабар,